Шығыс Қазақстан облысының аумағына кіріп шығу шектелді. Мұнымен қоса өңірдегі карантин жағдайы 15 сәуірге дейін созылды. Бұл туралы облыстың бас мемлекеттік санитария дәрігері Қанат Тұрдиев мәлімдеді. Шығыстағы жағдайда тілшіміз Қайнар Егізбай толығырақ баяндауға әзір. Қайнар, қайырлы кеш, тағы қандай шектеулер бар? Яйжан, қазір Алматы облысымен шекаралас аймақтарға, сонда Қарағанды Павлодар облыстары шекараларына 4 санитарлық постар орнатылмақ. Сол сияқты Қазақстанның мемлекетаралық шекараларына, атап айтсақ, Шеманайха, Барадулиха, Ужар, Зайсан Абай аудандарына 4 санитарлық постар қойылады. Ал өңірге кіріп шығуға байланысты қаулыда көрсетілгенде жекелеген санаттағы адамдарға рұқсат берілді. Сонда ерекше жағдайларда бұл тізім аудандық, қалалық деңгейдегі жергілікті органдардың арнайы шешімдерімен қаралатынын айта кету керек. Санитарлық бекеттен өтетін адамдар өту кезінде міндетті түрде 72 сағат уақыты бар ПТР тесттің теріс нәтижесі деген анықтамасы болу керек. Теріс нәтижелі деген ПТР анықтамалары бар адамдар 5 жастағы баланы анықтамасыз алып өте алады. Қазіргі таңда Шығыс Қазақстан облысы жасыл аймақта. Соңғы деректер бойынша өңірде тәулігіне коронавирустың 34 жағдай тіркелген. Десе де аурудың алдын алу шаралары облыста басталып кетті. Айжан, мендегі ақпарат әзірге осы. Студия. Я қайнар, жалпы жағдай Шығыс Қазақстан облысында ғана емес, еліміз бойынша жақсы емес. Бұл уақытта коронавирустың таралу қаупі жоғары өңірлердің саны 6-ға жетті. Бұл жолы Алматы облысы қызыл аймаққа өтті. Одан бөлек осы топтан Нұр-Сұлтан мен Алматы қалалары, Атырау, Ақтөбе және Батыс Қазақстан облыстары орналасқан. Ал сары аймаққа Шымкент және Қарағанды облыстары қосылды. Қалған өңірлер жасыл аймақта. Вакцинациялаудың басталғанына қарамастан эпидахуал күн өткен сайын нашарлап барады. Күрт өсім соңғы тәулікте Елордада да байқалып, 512 адамнан коронавирус диагнозы зертханалық түрде расталды. Осылайша Астананың антикөрсеткіші Алматыға жақындады. Онда соңғы тәулікте дерт 515 адамнан анықталды. Жалпы өсім еліміздің барлық өңірлерінде байқалды. Бір тәулікте дертке 1873 адам шалдыққан. Республиканың облыстары бойынша толық картинаны сіз қазір өз экрандарыңыздағы инфографикадан көре аласыздар.